Қазақтай ел қайда? Сегіз сер атындағы Қазақ халық аспаптары оркестрі тұғырлы тәуелсіздіктің 30 жылдығына арнап концерт өткізді. Мерейтойлық кеште жергілікті жезтаңдай әншілермен мың бұралған бишілер бой көрсетті. Олар көрерменге 20-ға жуық туынды ұсынды. Тақырыпты теріскелек таланттардың өнерін тамашалап қайтқан әріптесім Алдияр Айтбаев сабақтасын. Тәуелсіздіктің 30 жылдығына арналған кештің шымылдығын сегіз сер атындағы халық аспаптар оркестрі атақты композитор Евгений Брусиловскийдің мереке би шығармасымен ашты. Адамға көтеріңкі көңіл күй сыйлайтын музыкаға туған жер ансамблі мың бұрала билеуде. Бишілердің өнерін өнерсүйер қауым жоғары бағалады. Кеште тамылжыта әнде шырқалды. Қазақстан Республикасының қоғам қайраткері, елге танымал әнші Дәмеш Құрманкина жиналғандарды бір рухтандырып тастады. Ақан сері атындағы облыстық филармонияның әртісі, жергілікті ақын Дәстен Баймұқановтың сөзіне жазылған қазағым әнін құлақтың құрышын қандыра орындады. Біз өте қуаныштымыз. Бәріміз шаттанып жүрміз, шабыттанып жүрміз. Өйткені еліміз аман, жұртымыз тыныш. 30 жылдықта Қазақстан өте үлкен бір жетістіктерге жетіп жатырмыз. Қай салада болмасын. Біз әншілер, әртістер ұжымы әрқашанда халқымызға осындай халқымыздың алдында шығып жырлауға дайынбыз. Бұл кеште халқымыздың қайғысы мен қуанышын жырлаған ұлттық аспаптар мен қазақ әндер ғана шырқалмады. Сахна саңлақтары орыс, қырғыз, татар тілдерінде де бірқатар туындыны жүрекке жеткізе орындады. Ақан сері атындағы облыстық филармония жаңа маусымды осыдан 10 күн бұрын ғана ашты. Мінекей, бүгін жұртшылыққа алғашқы ауқымды концерттерін ұсынып отыр. Еліміздегі жағдайға байланысты, әрине біздің көрерменімізбен қауыша алмайтын жағдайда болды. Дегенмен де біздер онлайн концерттер ұйымдастырып, мынау қазіргі әлеуметтік желілер арқылы концерттер ұйымдастырып отырдық. Енді қазір осындай бізге мүмкіндік болып жатқанына әрине қуаныштымыз. Біздің көрермендеріміз бүгінгіде көп болады, бүгінгіде жоғары болады деген ойдамыз. Мерейтойлық кеште қалың көпшілікке жалпы саны 19 композиция ұсынылды. Өнерсүйер қауым теріскейлік таланттардың әндері мен билері көңілдерінен шыққанын айтуда. Бүгінгі кеш көңілімнен шықты. Өзіміздің жерлес әншілердің өнеріне тәнті болдық. Керемет, біздің солтүстік өңірде де әншілер бар екен. Ризамыз, рахмет айтамыз. Шығармашылық табыс тілейміз. Бүгінгі тәуелсіздікке арналған концерт үшін біз филармонияның барлық солистеріне, әртістеріне алғысымыз шексіз. Еліміздің тәуелсіздігі мәңгілік жасай берсін. Егемен еліміздің аспаны әрдайында ашық болсын. Алдияр Айтбаев, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.